Assalamu alaikum hürmetli bavurlar, assalamu alaikum hürmetli kazak eli. Bugün ordamızdan jaratılgan, özgelerden daratılgan, babalardın batırlığı han men boyga daratılgan Aktübelik azamattara jinalıp turgan jayımız var. Bugün jinalıp turgan sebebimiz elimizde şetelderden kirgen avtokölüklerdin meselesi. Osın günden äli tüytkül osı mesele bolup şeşilmey turgan jayı var. Soğan baylanıstı Aktübe oblısının azamattara jinalıp osıgan baylanıstı alaңдатуучулугубузду билдиргибиз келет. Енді қазіргі төменде айтатын бүкіл талаптарымызды кезек-кезегімен айтып кететін болсақ, бірінші талап бізде бірінші мәселе ол мына елімізге үшінші елдерден келген автокөліктердің мәселесі. Ассаламу алейкум. Мен мына үшінші елдерден келген автокөлік транзит автокөліктерінің атынан сөйлеп тұрмын. Ол жаңағы біздің Грузия елінен келген, Кореядан келген, США-дан келген, Дубайдан келген, Монголиядан келген автокөліктердің аттарынан транзиттен. Бірінші мәселе бізде түйткі болып тұрған жүректің ішіне қиын болып тұрған себеп ол утилизационный сбор мен первичный регистрация мәселесі. Сол бізге халықтың ахуалына қатты қиын болып тұр. Соны алып тастауларыңызды талап етеміз. Талап етеміз бе? Талап! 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 Оны біріншіден аргументировать ететін болсам, мен елімізден өзімнің автокөлік алайын десем, бізде мемлекетте автокөлік қымбат. Біріншіден, екіншіден автокөлік уже көнерген. Ол қауіпсіз мемлекетте жүруге. Әкелген себебіміз енді утиль мен первичкин төлейін десем оның бағасы тым қымбат. Бізге елген елімізге транзит болып үшінші мемлекеттерге кірген автокөліктердің 100%-ның 20% ғана халықтың қалтасы көтере алады төлеуге. Қалған 80% көтере алмайды төлеуге. Сол себеп транзитпен жүруге әлі мәжбүр. Сосын екінші мәселе мына растаможка мәселесі. Мысалға келген көлікке келген көліктің өз бағасына фотоның сертісі бойынша 27% растаможка төлейміз. Сол мәселені толықтыра айта кетсек, ол ВТО Всемирная торговая организация, ол бүткіл мемлекеттегі сетка бойынша, например, Toyota Camry 13 жылғы бағасын бәрі бір жақта бірдей есептеледі. Бельгияда, США-да, Қазақстанда, Өзбекстанда. Бірақ США мен Бельгияны алатын болса, ол жақтың жалақысы біздікіне қарағанда өте жоғары. Олар өздеріне Camry-дің растаможкасын бүйтіп екі апталық айлығына төлей алады. Ал бізде Қазақстанда жалақы, орта жалақы есеп, ол Камрин растамысты төлеу үшін біз екі ай жұмыс жасауымыз керек, екі апта емес. Сол себепті альтернативаға келуге болады ғой. Сол бағасын, растамышкин бағасында қарасақ. Сосын бізді алаңдататын себеп, мына растамышкин төленгенде, ол үш этапқа бөлінеді, сол үшінші этаптың пошлин дейтін этап бар, 80%. Орта қазанға түседі. Осы біздің ЕАЭС-қа кіретін 5 мемлекеттің. Соның ішінде 87% Россияға кетеді. Сол енді сондай 80% пошлина орта қазанға түсе тұра, мен ВТО мен растаможкин автокөлігімді мен сол 5 мемлекетке сатуға рұқсат берсеңіздер. Қалған Қырғызстан, Белоруссия, Россия, Армения. Енді осыған орай осы жерде толықтыра кететін жағдай, осы үшінші елдерден келген мемлекеттегі автокөліктердің бәрін тіркеуге қойған кезде біз Қазақстанда ол автокөліктердің бәрін сос кнопкасын қондыруға талап етеді. Ол сос кнопканың бағасы өте қымбат және де істемейді. Оған кешегіде осы Ақтөбе облысында болған боран дәлел болды. Жолда қалды, сос кнопканы бас, ол ешқандай былайша айтқанда жайтылмайса эффект бермейді. Осыған байланысты осындай талаптарымыз бар. Енді екінші талап елімізге Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің 2022 жылғы 1 қыркүйегінде жолдау барысында айтқан болатын, елімізге шетелдерден келетін автокөліктердің жаңағы криминалдық схемаларын бәрін тоқтату деп. Нақтырақ айтатын болсақ, «Останови серые схемы ввоза в республику» деді. Оны орындалмады. Оның орындалған нақты бір бұйрығы 177-ші бұйрық өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің жанынан шыққан 16-шы қаңтарда 2024 жылы ғана орындалды. Осыған байланысты елімізге 1 қыркүйектен кейін кірген автокөліктердің, оның ішінде Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен келген Армения, Қырғызстан, Белоруссия және Қырғызстан мемлекеттік нөмірлерін таққан автокөліктердің бәрін заңдастырып беруін талап етеміз, құрметті ағайын. Талап етеміз! Енді тағы да осы жерде үшінші мәселе бүгінгі жиналып тұрған жайымыздың. Үшінші мәселе елімізге 2023 жылы өткен заңдастыру аясында автокөліктер тіркеуге алынған болатын. Солар тіркеуге алынғаннан кейін қазір ол автокөліктерге шектеу бар. Біріншісі, конструктор ретінде елімізге кіргізген автокөліктер сатуға болмайды, және шетелге шығуға болмайды деген талап қойылды. Және екінші тағы да бір мәселе, ол мына елімізге уақытша тіркеуге алынған автокөліктер. Енді заңдастырудың өткеніне біраз уақыт болды. Ол автокөліктердің бәрі ешқандай қылмыстық іздеуде жоқ екені уже танылып та жатыр. Енді осы автокөліктердің өздерін сатып
ары қарата өзім керек жарақтарды жаратуға және де өзің шетелге неге адам тасумен, таксовать етумен, зат тасумен айналысатын азаматтар бар. Соның еңбегіне бау болып тұрған жай бар. Осы автокөліктердің бәрін, легализациядан өткен автокөліктердің бәрін 13-ші, 14-ші пункттерін алып, сатылатын қылып беруін талап етеміз. Талап бағайын. Талап! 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 Енді осыған орай бүкіл мәселенің бәрін түйіндей келе айтқымыз келетіні қазір елімізде осы автокөліктермен бір осы мәселе шешілгенше жүру қиын болып тұр. Біздер осы мәселелердің бәрін шешу үшін үстел басына отырып келіссөздер жүргізуге дайынбыз. Және екі жаққа да ортақ ыңғайлы талаптарымыз, ұсыныстарымыз бар. Біздер өз еліміздің нағыз патриоттарымыз, елімізді сүйетін азаматтарымыз, еліміздің экономикасы, бюджетіне де зиян келмей және халыққа да ыңғайлы болатын затты ойластырып қойған жайымыз бар. Әрқашан да сол переговорға отыруға дайынбыз. Осы мәселе үстел басында шешіліп, нақты бір шешімін тапқанша осы автокөлік иелеріне өзінің отбасын, нәпақасын осы автокөліктермен тауып жүрген азаматтарға 590-шы баптың 2-ші тармағын уақытша мораторий жариялап және де сақтандыру полистарын бере тұруға талап етеміз ағайын. Талап етеміз, талап етеміз. Енді осы видео үндеуімізді біз міне ақтөбелік азаматтар ол бүкіл қазақ елінің азаматтарымен бірігіп жан жақты айтылып та жатыр. Бүкіл қалалар, бүкіл қазақ елі солаймен түгелдей бір мәселені көтеруде. Осы бүгінгі видео үндеуімізді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға және де әлі жаңа тағайындалған сиясы кетпеген Олжас Бектенов мырзаға премьер-министрге жолдаймыз. Және де Сенат мәжіліс депутаттарына, Аманат партиясына, бүкіл жақсы көретін игі жақсылардың бәріне жолдаймыз. Құрметті билік басында отырған азаматтар, ағайындар, естеріңізге сала кетейік, Қазақстан Республикасының Конституциясының 3-ші бабында жазылғандай биліктің бастауы ол халық. Кез келген халыққа кедергі істейтін заңдардың бәрі қайтадан қаралу керек деп ойлаймыз. Бүкіл ақтөбелік азаматтарының сіздерге бәріңізге мың алғыс, өз жиналғандарыңызға бүкіл талаптарымыз орындалсын ағайын. Талап! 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 Талап!